жұмыскерге өзінің жұмыс берушісімен қосқан пайызы 5 болады. Тариф бірдей болады. Жеке меншікке де, мемлекеттікке де. Ештеңе айырмау керек салықтан. Ассалаумағалейкум. Мен Дархан Абдуахит. Хабар 24 арнасының эфирінде бес реформа белестері бағдарламасы. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру. Әлемде бар тәжірибе әрі өзін дәлелдеген тәсіл. Бізде бұл қатарға қосылғалы тұрмыз. Сонымен қаражатты кім және неге төлейді? Біз бүгін бес реформа белестері бағдарламасында жүйенің жай-жапсарын түсіндіретін боламыз. Сексенінші қадам. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыруды енгізу. Мемлекет, жұмыс беруші және азаматтың ынтымақтасқан жауапкершілігі қағидаты негізінде денсаулық сақтау жүйесінің қаржылық орнықтылығын күшейту. Бастапқы медициналық санитарлық көмекті басымдықпен қаржыландыру. Бастапқы көмек аурудың алдын алу және ерте бастан күресу үшін ұлттық денсаулық сақтаудың орталық буынын айналады. Міндетті әлеуметтік медициналық сақтандырудың заңнамасында өзгерістер болғалы отыр. Тиісті заң жобасын парламент қарауын алған. Құжат бекітілген жағдайда бұған дейін белгіленген кейбір бағыттар бойынша төленетін жарналардың мөлшері азаймақ. Нақтырақ айтқанда жұмыс берушілерге жеңілдік болады. Сізге өзіңіздің жұмыс берушіңіз бірінші жылдан бастап 1% төлейтін болады. Келесі жылы жұмыс беруші 1.5% төлейтін болады. 20-шы жылы жұмыс беруші тағы сол жылы 1.5% төлейді, бірақ өзіңіз 19-шы жылдан бастап 1% өзіңіздің жалақыңыздан 1% төлейтін боласыз. 20-шы жылы сіз 2% төлейтін боласыз өзіңіздің жалақыңыздан. Өзіңіздің жұмыс берушіңіз 22-шы жылдан бастап 3% төлейтін болса, өзіңіздің жалақыңыздан 2% болып қала береді. Барлығын қарастырғанда бір жұмыскерге өзінің жұмыс берушісімен қосқан пайызы 5 болады. Жұмыс берушілер мен мемлекет төлейтін жарналардың көлемі кемігенмен, заң жобасына сәйкес кәсіпкерлердің аударымдары ең төменгі 2 жалақының 5% болып тұрақтамақ. Әрі аударымдар биыл басталады. Айта кету керек, қазіргі қолданыстағы құжатта төлемдер 2-7%-ке дейін көтерілуі тиіс. Жұмысы жоқ адамдар, олар жұмыссыз болып тіркелуі қажет. Сол кезде мемлекет солар үшін жарна төлейді. Ал егер жұмысы бар, бірақ ешқай жерде тіркелмеген, дара кәсіпкер болып тіркелмеген, өзінің пайдасы бар, таксистер, ауыл шаруашылығында жұмыс істейтін кісілер, жаңа репетиторлар, солар енді келесі жылдан бастап соларға әдейілеп бір минималдық жалақысының мөлшерінен 5% деп есептелген. Өйткені оларға да жаңа әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне де еніп, сәйкесінше көлемдегі медициналық көмекті алу үшін қарастырылған жағдай. 14 санат бойынша мемлекет жарна төлейді. Олардың ішінде зейнеткерлер, 18 жасқа дейінгі балалар, студенттер, мүмкіндігі шектеулі азаматтар секілді көптеген әлеуметтік топтар бар. Бір нәрсені қаперде ұстау керек. 18 миллионға жуық тұрғынның 10 миллионнан астамына қаржыны мемлекеттің өзі төлейді. Қазіргі заң жобасы бойынша біз категория санын керісінше көбейтіп отырмыз. Мемлекет жарнаны төлейтін категориялардың санын. Оған мүгедектерге қарайтын адамдардың мүгедек балалары бар, 18 жасқа толғанға шейін адамдарға да мемлекет сондай жарнаны төлейтін болады. Сосын оралмандарға, бір жыл бойы мемлекет оралмандарға да жарнасын төлеп беретін болады. Мемлекеттік медициналық көмектің кепілдендірілген көлемі де сол күйінде қалады. Демек, қорға ақша аударсаңыз да, аудармасаңыз да әдеттегідей екі баласыз. Жедел жәрдем шақырып, санитарлық авиацияның қызметін тегін пайдалануға болады. Әлеуметтік маңызы бар аурулар бойынша стационарлық жәрдем де көрсетіледі. Дәрі-дәрмекпен қамтамасыз болайық. Қазіргі таңда кепілдік берілген медициналық көмектің ішінде амбулаторлық науқастарға дәрі-дәрмекпен қамтамасыз ету деген бар. Ол өзі әлеуметтік, мысалға, аурулармен ауыратын науқастардың түрлері, соның ішінде диспансерлік тізімде тұратын ауруларға осындай дәрілер бөлініп жатыр. Қордың қаражатынан осы тізім ұлғаяды, үлкейеді және бөлінетін дәрі-дәрмектердің саны да ұлғаятын болады.
бір жылдың ішінде жалпы тәжірибедегі дәрігерге қаралатын адамдардың саны 2000-нан асады. Егер жүйе жұмысын сәтті бастаған жағдайда маманның жүктемесі айтарлықтай азаяды. Демек, ұзын сонар кезек кемейді. Сосын мемлекеттің денсаулық сақтау саласына бұған дейін жұмсап келген қаражаты сол күйінде қалады. Оған қосымша медициналық сақтандыру қорына жиналған қаржы елдің игілігіне жаратылады. Қаражат өткеннен кейін медициналық көмектің көлемі ұлғаяды деген сөз. Және осы көптен бері аузымызда айтылып жүрген осы жекеменшік емдеу мекемелерін осы медициналық көмекке тегін медициналық көмекке тарту деген көптен бері айтылып келе жатқан мәселе сол мәселеге қол жетімділік болады деп ойлаймын. Өйткені қазіргі таңда алып отырсақ 260-тан астам ғана жекеменшік мекемелер кепілдік берілген медициналық көмекке ие болып отырса, қормен келісімшарт жасап медициналық көмекті халқымызға тегін беруге таласу көбейеді деген ойымыз бар. Соның ішінде жекеменшік мекемелерді соған кіреді деп ойлаймыз. Қалай дегенмен де сақтандыру жүйесі емханалар арасындағы бәсекелестіктің көрігін қыздырғалы тұр. Себебі әр адамның медициналық мекемелерді таңдау құқығы өзара жарыста қамшылай түсі. Үкіметтік мекемелерге бір тарифті, жекеменшіктерге басқа өзгеше тариф болды. Қазір қордың жиналған ақшаның қордың қаражатынан тариф бірдей болады. Жекеменшікке де, мемлекеттікке де. Сондықтан жекеменшіктерден қызығушылық табылады. Оларда осы тарифпен жұмыс істегісі келеді. Тариф өте жоғары болады. Оған әлгі амортизациялық шығын деген бар. Мысалға оборудование алуға, соны қалыпты жағдайда ұстауға, соған бөлінетін қаражат, мысалға мемлекеттіктерге бөлінетін болса, жекеменшіктерге бұрын бөлінбейтін. Қазір оларға да осындай қаражат бөлінетін болады. Ертең 18 жылдан басталып кетеді деп айтпаймын. Ол 18, 19, 20 жылға дейін бірте-бірте солай өсетін болады. Және бірте-бірте тариф те өсетін болады. Тариф өскеннен кейін ол қызығушылық тудырады да жекеменшіктер соған араласады деп ойлаймыз. Үлкен бәсеке басталарын мемлекеттік медициналық мекемелер де біліп отыр. Мәселен, Астанадағы нөмірі 9-шы емханаға қарайтын тұрғындардың саны 63 мыңға жете қабыл. Қазір тіркелу науқаны кезінде оларға таңдау құқығы берілген. Мұндағы басшылардың айтуынша, әзірге басқа орталықтарға ауысып жатқандары жоқ. Керісінше, тіркелгендері бар. Біз енді міндет түрде тек қана халық санын емес емханамыздың сапасын ең басты жақсартуымыз керек. Медициналық сапасын тіркелген науқаспен бірге қаражат келеді. Сондықтан жаңадан құрылғылар алу үшін, жаңадан медициналық емдеу шараларын өткізу үшін біз әр науқасты тіркеп өзімізге және де оған жақсы сапалы медициналық көмек көрсетуіміз керек. Шілденің біріне дейін жалғасатын емханаға тіркелу іс-шарасының маңызы неде? Талаптары қандай? Кез келген науқас тіркеу бөлімінде қандай өзін сұрақтар мазалайды, кез келген сұраққа арнайы кісі отырып, сондай сұрақтарға жауап береді. Бірінші өзінің төлқұжаты керек, және де өтініш жазу керек. Немесе ЕГОВ бағдарламасы арқылы тіркеле алады. Медициналық сақтандыру жүйесіне кіру үшін әр науқастың қай емханаға тіркеліп тұрғанын білуіміз керек. Бұдан бөлек тіркелушінің медициналық сақтандыру жүйесіндегі мәртебесі қоса анықталады. Бәлкім сіз мемлекет тарапынан жарна төленетін әлеуметтік топтардың тізімінде барсыз. Олай болған жағдайда қызмет тегін көрсетіледі. Әрбір адам өз денсаулығы үшін, жалпы қалыпты өмір сүру үшін жақсы ештеңе аямау керек денсаулықтан. Сондықтан сақтандыру қажетті деп ойлаймын. Жалпы бұл іске аса егер толықтай, мен көптім бізде жақсы-жақтары көп болады. Сонымен қорыта айтқанда жүйенің қызметін биыл жұмыс берушілер мен кәсіпкерлер бастап бергелі отыр. Одан кейін мемлекет пен қатардағы азаматтардың жарналары қорға түсе бастайды. Тағы бір айтып кететін жағдай, мемлекет жаңағы өзін-өзі қамтитын адамдар, немесе белсенді емес халыққа, немесе әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне кірмеген барлық азаматтарға 2020 жылға дейін емханалық медициналық көмекті тегін беретін болады. Сонымен қатар емханалық дәрі-дәрмекпен тегін түрде 20 жылға дейін қамтитын болады. Кейін олар өздері категорияға кіріп, жаңағы сәйкесінше төлеу керек. Үш жақты жауапкершілік – мемлекет, жұмыс беруші және жұмысшы. Бәлкім кейбір азаматтар өз қалтасынан ақша шығарғандықтан денсаулығына немқұрайлы қарауды қоятын шығар. Жүйенің басы қасында жүргендердің ең әуелгі үміті осы. Ал бұл озық отыздыққа ұмтылған ел үшін маңызды мәселе. Біз әлі бес реформа белестері бағдарламасында осы сынды өрелі өзгерістер жайында айтамыз. Елді ұшпаққа шығарар ұлт жоспары ұтымды орындалсын. Сау болыңыздар. We'll be right back.
Thank you.